Şejireli Şiyil ауданында Ақмая тауыл бар. Адамдар жайсаң еңбекке епті. Бұл ауылдан бір емес 16 еңбегері шыққан. Барлығы да Корей ұлтының азаматтары. Қазірде сол жолды жалғап, жерандадан ризық терген ағайындар баршылық. Әріптесім Елжас Әбділда Ақмая алқабын аралап, күзгі жиын терімнің қамымен жүрген бейнеткеш жандарды сөзге тартты. Антонина Цю нағыз еңбек адамы, бақытын бағбандықтан тапқан жан. Қазір 60-тың алтауын аяқ басты, бірақ дамылсыз алқап аралап жүр. 30 жылдан бергі тұрақты дағдысы осы. Биыл 6 гектардан астам жерге бау-бақша дақылдарын еккен. Оның басым бөлігі қызанақ. Бабымен жетілген өнімге Қызылорда мен Түркістан облысынан сұраныс жоғары. В основном сәбіз, помидор егеміз, тағанымыз, анау, бабы это добия. Вот самый такой культура. Жалпы осындай бау-бақшамен айналысу қиын емес па? Не трудно, да? Нет. Наоборот, я вот выхожу вот сюда как на воздух. Для меня это да, как энергия вообще придает. Байқағанымыз Антонина егіс басында мүлде аяқ киім кимейді екен. Жер анадан қуат аламын дейді. Содан болар зейнет жасындағы әже деп айтуға ұяласың. Қазір бұл төңіректегі диқан қауым егін тегін жинап маусымда аяқтауға таяды. Ал Антонина асықпайды. Жұрт жаппай көшіп кетсе де алқапта жалғыз қала береді екен. Себебі қыста сақтайтын бақша дақылдарын суыққа ұрғызып алуды жөн көреді. Ең бастысы ол ешкімнің ақысын жемейді. Содан болар маңайына адал еңбек ететін жандар жиылған. Уже работаю. Уже 7 лет с Титонией. Қазір 7 жыл болды. Осы егістікте жұмыс істеп жүргеніме. Негізі Антонинаның көршісімін, ол өте жақсы жан. Сондықтан көмек қолын созуға тырысып тұрам. Ол да адал еңбегімізді елеусіз қалдырмайды. Біздің келесі кейіпкеріміз кәсіби көршісі Герасим Пак. Ол 50 жылдан бері сыр салсын баптаумен айналысып келеді. Биыл 73 жасқа толды. Зейнетке шыққанына да 10 жылға жуықтапты. Қайраты қайтпаған. Әлі бірнеше жыл күріш егуге ниетті. Конечно, уже трудновато. Возраст идет. Әрине, бұл жаста жұмыс істеу оңай емес, бірақ ұзақ жылғы дағдыдан қол үзе алмай жүрмін. Өзіме күріш еккен қатты ұнайды. Бұл дақылды дұрыс күте білсең, көл көсір өнім береді. Осы адал еңбектің арқасында жаман болған жоқпыз. Ақмая ауылы осындай бейнеткеш жандармен берекеге кенеліп отыр. Бұл ауылда бірнеше ұлт өкілі тұрады, бірақ барлығы бір үйдің баласындай тату тәтті тірлік кешуде. Биыл облыс бойынша ең алғаш осы ауылда күрішке орақ түсті. Дала төсіндегі қызу тірлікке қарап сүйсінесің. Нағыз берекелі күздің көрінісі. Қазақ айтады ғой, балапанды күзде сана демекші, өнімділігін құда қаласа алда көре жатамыз. Биылғы жылы судың тапшылығына да қарамастан бірнеше атыздарымыз қасада, қалған жерден өнімді мол жинаймыз деген үміттеміз. Шығымы жаман емес. Құда қаласа 50-60 центнерден өнім жинаймыз деген үмітте отырмыз. Бұл ауыл жұртының тірлікке тиянақтылығының бір сыры адал еңбектің бағалануында. Яғни шаруашылық басшылығының бастамасымен жыл сайын еңбек озаттары марапатталады. Тіпті темір тұлпар тақымдаған қарапайым күрішшілер де аз емес. Ақмая шаруа қожалығының бастамасымен ауылға көгілдір отын жеткізілді. Сондай-ақ бірнеше әлеуметтік нысан ел игілігіне берілген. Ендігі міндет ауылды осындай гүлзар баққа айналдырып, әртараптандыруға басымдық беру. Былтыр біз 150 гектардай бау-бақша әртараптандыруда еккенбіз. Енді биыл 270 гектардай егіп жатыр. Жылдан жылға мына бау-бақшаны көлемін арттырып, жылдан жылға әртараптандыруды алға қарай бассақ па деп жатыр. Менің мақсатым не только осы Ақмая шаруашылығын ірілендіріп, осы көркейту жағында емес, мына ауылды әлеуметтік жағы, сосын көркейту жағына көп атсалысып жатырмын. Мысалы ауылдың проектісіне, энергетика, свет жағының несіне проект жасатып жатырмыз, жол мәселесін шешіп жатырмыз. Жалпы биыл ақмаялықтар 4800 гектарға бірнеше дақыл түрін екті. Егістің шығымы жақсы. Енді ауылдағы ағайынның ала жаздайғы бейнеті ақталса, туған өлкелерін тағы да түрлендіре түсетін түрі бар. Елжас Әбділда, Айбек Қаржаубай, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.